Қазақстан президенті Түркия ұлы ұлттық жиналысының төрағасы Мұстафа Шентопты қабылдады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев әлемде құбылмалы жағдай қалыптасса да, түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығының өте маңызды екенін атап өтті. Қазақстан мен Түркия арасында қатынастар өзара сенімге, достыққа негізделген деді Қазақстан президенті. Қасым-Жомарт Тоқаев Түркияның халықаралық аренадағы беделінің артып келе жатқанына тоқталып, бауырлас елдің жетістігіне қуанатынын жеткізді. Сонымен қатар мемлекет басшысы екі ел арасындағы ынтымақтастықтың болашағын жоғары бағалады. Мұстафа Шентоп Қазақстанға жасаған сапар аясында қабылдаған үшін Қасым-Жомарт Тоқаевқа алғыс білдіріп, Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанның сәлемін жеткізді. Сондай-ақ ол әлемдік пандемияға байланысты бетпе-бет кездесулердің шектелгеніне қарамастан, екі елдің қарым-қатынасы жоғары деңгейде екенін атап өтті. Қараша айында біздің елде өтетін түркі кеңес елдерінің саммитінде түркі әлемінің бірлігі мен ынтымақтастығын одан әрі кеңейту жөнінде бірқатар маңызды шешім қабылданады деген үміттеміз. Өзіңізді сол саммитте күтеміз.